675-ші есеп, бұл мәтін есеп. Мәтін есепті шығармастан бұрын шартын бірнеше рет қайталап түсініп оқу керек. Так, басақ. Тұрғын үйді жылыту үшін айына 1 квадрат метрге 63,6 теңге төленеді. Егер үйдің ауданы 95,6 квадрат метр болса, онда үй иесі жылу жүйесіне қанша ақша төлейді бір айда, иә? Так, сонда қараңдар. Бір айда 1 квадрат метрге, иә, қанша теңге төлейді? 63,6 теңге төлейді. 1 квадрат метрге 63,6 теңге төлейді бір айда. Айына деп жазып қойсаңыз, айына. Так, ары қарай, егер үйдің ауданы 95,6 квадрат метр болса, онда үй иесі жылу жүйесіне қанша ақша төлейді? Так, сонда үйдің ауданы қанша екен? 95,6 квадрат метр екен, иә? Осыған, яғни осы квадрат метрге неше теңге төлейді айына? Так, есептің шарты дайын, сұрағы дайын. Енді не істеу керек? Шешу керек бізге. Шешу өте қарапайым. Егер 1 квадрат метрге 63,6 теңге төлейтін болса, онда 95,6 квадрат метрге қанша теңге төлейтінін білу үшін 95,6-ны 63,6-ға көбейтуіміз керек. 95,6-ны көбейтеміз 63,6-ға тең. Енді бұны баған түрінде көбейтеміз. 95/6, 63/6 дейді. Көбейтеміз. Так, 6-ны 6-ға 36, 6-сын жазамыз. 3 ойда 6-ны 5-ке 30, ойдамен 33. 3-ін жазамыз қайттан. 3 ойда 6-ны 9-ға көбейтеміз 54, ойдағымен 57. Так, енді 3-ке көбейтеміз. 3-ті 6-ға көбейтеміз 18, 8-ін жазамыз. 1 ойда 3-ті 5-ке 15, ойдағымен 16, қайттан 1 ойда. 3-ті 9-ға көбейтеміз 27, ойдағымен 28. Так, енді 6-ға көбейтсек, қайтадан, мынау 6-ға көбейткен сияқты, мынау шығады ғой, иә? Осын жасасақ, 6, 3, 7, 5, 6, 7, 5, 6, 7, 5. Так, енді осыларды несеміз керек? Қосуымыз керек. Мұнда 6, мұнда 11 болады, бірін жазамыз, бір ойда 12, 19, 20, иә? Дұрыс па? Аха, 19, 20. Сонымен 0-ін жазамыз, 2-сі ойда. Так, 3-пен 11, 16, ойдағымен 18, 8-ін жазамыз, 1 ойда, 9, ойдағымен 10, 0-ін жазамыз, 1 ойда, так, 5, ойдағымен 6. Сонда, енді істеуіміз керек, нәтижесінде, нерде 10-дық бөлшектердің үтірінің оң жақтарында қанша цифр бар? Үтірдің оң жағында 1 цифр, нерде де 1 цифр, жалпы 2 цифр бар, иә? Онда шыққан нәтижеде оң жақтан бассақ, 2 цифрдан кейін үтір қоямыз. Сонда не шығады екен? 6080,16. Өлшем бірлігі не болады? Теңге болады, иә? Сонда бұл не деген сөз? Жауабы ауданы 95,6 квадрат метр болатын үй үшін қанша теңге төлейді екен? Айына 6080,16 теңге төлейді екен. Айына 6080,16 теңге төлейді. Так. Сонымен 675-ші есеп аяқталды. Енді 677-ші есеп, осы өрнектің мәнін табуымыз керек. Так, бірінші амал мынау, иә, ашақшаның ішін орында боламыз. Сосын мына көбейтуді, сосын мына көбейтуді, ең соңында қосу амалын орындаймыз, иә, кеттік. Баған түрінде орындаймыз. Азайтуымыз керек. Азайтатын болсақ, бірінші азайғыш жазамыз. 8,671. Азайтамыз. 2,271. Үтірдің астына үтір қойылады. Бірліктің астына бірлік. Ондық үлестің астына ондық үлес. Жүздік үлестің астына жүздік үлес. Мыңдық үлестің астына мыңдық үлес. Кеттік бірден бір 0, 7-ден 7, 0, 6-тан 2, 4. Нерде 6. Үтірдің астына үтір. Сонда 6,14 шықты. Енді 600-ді 6,14-ке көбейтеміз керек, иә? Мы бізде 6,14 қой. Так, бірінші 6,14 жазайық. Сосын барып 600 жазайық, иә? Опа. Осылай. Көбейтеміз керек. Нөлдерге көбейтсек, нөлдерді жазбай қойсақ та болады негізі. Кеттік. Бірден 6-ға көбейтеміз. 6,14-ке көбейтеміз. Не болады? 24.
4-ні жазамыз, x ойда 6-6, 36, ойдағымен 38. Хоп, енді мұна 0-дер түсіре саламыз жағына. Енді сейміз, нерде бір 10-дық бөлшек бар, я? 10-дық бөлшектің өтірінің оң жағында бір цифр бар, онда нәтижеде өтірдің ең соңынан бастап, оң жағынан бастап, бір цифрдан кейін не қоямыз, өтір қоямыз, өтір нері келеді. 10-дық бөлшектің бөлшек бөлігі 0 екен, онда бұны 6 тассақ та болады, сонда жайғана не болады? 3840 шығады екен. Сонда мына жер, мына жер нешеге тең? 3840-қа тең. Енді 3840-ты 2,15-ке көбейтеміз. Так. 3840-ты 2,15 па? Осылай. Көбейтеміз. 5-ті 0, 0, 5-ті 4-ке 20, 0-ін жазамыз, 2-ті 2-ойда, 5-ті 8-ге 40, одағымен 42, 4 ойда, 5-ті 3-ке 15, ойдағымен 19. 0-дерге көйтпе қоямыз, тасып бөтеміз, енді 2-ке көйтеміз. 0, 2-ні 4-ке 8, 2-ні 8-ге 16, 1 ойда, 2-ні 3-ке 6, ойдағымен 7. Енді несеміз қосамыз. 0, 0, 2, так, 17, 7 ойда, 7 жазамыз, 1 ойда, 7 ойдағымен 8, так, нерде 7. Енді, нерде бір 10-дық бөлшек бар, ол 10-дық бөлшектің өтірінің оң жағында 2 цифр бар екен. Сонда, нерде шыққан нәтижеде оң жақтан бастап, 2 цифрдан кейін өтір қоямыз. Хоп, сөзде 7872 шығады екен. Енді 7872 шықты ғой. Мына жақтан, е? Осы 7872-ге 7,168-ді қосамыз. Кеттік 7872-ге 2 дегеніміз бірлік, е? 7 де бірлік. Бірліктің астына бірлік жазамыз. Өтір қоямыз да 68-ді жазамыз. Енді бірге өтір қоямыз да жайғана 0-дер жалғай саламыз. Так, енді істеміз керек, қосуымыз керек. Так, 8, 6, нерде 9, 7, 8, 7. Өтірдің астына өтір түседі. Сөзі не шығады екен? 7879 бүтін 168. 7879 бүтін 168 шығады екен. Біріншісі. Так, кеттік. Мына өрнекті мәнін табуымыз керек. Бірінші мына жақшаның іші орындалады. Бұдан шыққан нәтиже мынаған көбейтіледі. Иә? Сосын мынадан 500-ден мынау азайтылады. Шыққан нәтижеден жалпы мынау азайтылады. Так, сонымен бірінші мына азайтылу амалын орындайық. Так. 500-ден 500-дің бірлігі мынау ғой, бірліктің астына 5 деген бірлік жазылады. Өтір 32. Өтір қоямыз да 0-дер жалғаймыз. Так, азайту. 0-ден 2-ні азайта алмаймыз, сосын 5-ден былай қарызға береміз. Сіздерге 5 1 береміз сіздерге. 10 болады. 10-нан мына жаққа 1-ге берген кезде мына 9 болады да, мына 10 болады. Мына 10-нан маған 1-ді берген кезде мына 9, мына 10 болады. Мына 10 болып тұр ғой, 10-нан маған 1-ді береміз, сөзі мына 10 болады да, мына 9 болады. Мына жерде 9-лар қалды. Мынау бізде 10 болды. 10-нан 2-ні азайтамыз, не болады? 8 болады. 9-дан 3-ті азайтамыз, 6 болады. 9-дан 5-ті азайтамыз, 4 болады. 9-дан 3-тен азайтатын ештеңе жоқ. 9-дың өзі түседі. Нерде 4 қалды. 4 түсіреміз. Өтірдің астына өтір түсіреміз. Сөзі 494 бүтін 168 шығады екен. Так, мынан тауып алдық. Енді азайту. Мына азайтуды орындаймыз. Так, 9 бүтін мыңнан 438-ден азайтамыз. 5 бүтін мыңнан 238. Өтірдің астына өтір. Бірліктің астына бірлік, 10-дық үлесі 10-дық үлесі, 100-дық үлесі 100-дық үлесі, 1000-дық үлесінің астына 1000-дық үлесі түсті. Азайтамыз. 8-ден 8, 0, 3-тен 3, 0, 4-тен 2, 2, 9-дан 5, 4, өтірдің астына 4, 4 бүтін 10-12. Енді 4 бүтін 10-12-ні 3 бүтін 105-ке көйтеміз. Так, негізі 3 бүтін 105-ті 4 бүтін 10-12-ке ма кән? Аға, 4 бүтін 10-12-ке көйтеміз. 2-ні 5-ке көйтетін болсақ, 10 болып, 0-ін жазамыз, 1 ойда. 2-ні 0-ге 0, ойдағымен 1. 2-ні 3-ке 6 болады. Так, сұрсаңыз, 4-ті 5-ке 20 болады. 0-ін жазамыз, 8 ойда. 4-ті 0-ге 0, ойдағымен 2. 4-ті 3-ке 12 болады. 12, 12. Енді қосамыз, 0 болады, нерде 1 болады, нерде 8, 2, 1. Так, нерде өтірденген 2 цифр, нерде 1 цифр, жалпы 3-еу, е? Оң жақтан басап, 3 цифрдан кейін өтір қоямыз. Сөзі 12 бүтін 100-ден 81 болды. Соңғы 0-ді оқымай қойсақ болады.
ондық бөлшекте соңғы нөлдерді оқымай ақ қойсақ болады. Сонымен 12.181. Сонымен балар, мынау бізде мынаған тең болды, иә? Ал мынау бізде мынаған тең болды. Енді не істейміз? Осы қызылсарыдан сарына азайтамыз, яғни 494.168-ден 12.181-ді азайтамыз. 494.168 азайту керек 12.181-ді. 8-ден 1-ді азайтамыз 7, 6-тан 8 азаймайды. Қарыз береміз 16, 16-тан 8 8. Іш қалды 3-тен 2-ні азайтамыз. 1, 9-дан 1 8, мынада 4. Өтірдің астына тұр. Сонда 481.187 шығады екен.